Алматының ауданаралық сотында Денис Теннің өліміне қатысты сот отырысы бүгінде жалғасты. Теннің анасы қылмыс тапсырыспен жасалған деп мәлімдеме жасады. Бүгінгі тыңдауға Денис Теннің сыныптасы Руслан Хайрулаев шақырылды. Ол өткен жылдың 19 шілдесі, яғни дәл қылмыс болған күні Денисті өз мейрамханасына шақырған болатын. Ал күдікті Құдайбергенов, Қиясов және Толыбаева сол мейрамхананың жанынан пәтер жалдаған. Оксана Тен сотталушылардың сол кездегі іс-әрекеті туралы бейне жазбаны дәлел ретінде көрсетті. Оған қоса тапсырыс берушінің мақсаты қандай болу мүмкін екені турасында өз ойымен бөлісті. Конечно, я об этом думала. Қылмыстық іске не себеп болуы мүмкін деп көп ойландым. Денистің әлеуметтік жағдайы жақсы болғанымен рухани байлықты жоғары санайтын. Менің ойымша ұлымның өмірлік ұстанымы, спорттағы жетістігін біреулер көре алмады. Қылмыскерлер Денистің көлігін аңдып, жарты сағат жанында айналсақтап жүрген. Ал күре тамырға зақым келсе, адам 5 минутта жан тапсырады.